Осы жылдың 21 декабрь күні жаңа Өзбекстан хакімшілік реформаларын әмелге асыру ісләжләр хақындағы 269-шы саллы президент парманы қабыл етілген еді. Бұл қарар хақында Қарақалпақстан Республикасы әділдік министрлігі қанегесі толық мағлұмат береді. Парманға тикар 2023 жыл 1 январдан бастап министрлер кабинеті ағзасы болған атқарушы хакімият ұйымлар басшыларының министрлер кабинетінің құрамлық структураларынан ғаресіз һәм бас уәзір менен туырдан-туыры сөйлесуші системасы енгізілмекте. Министрлер кабинеті атқару системасында экономикалық һәм социалық тараулар бойынша секретариатлары, департаментлер һәм олар жанындағы бөлімлер, сондай-ақ мәдени мирасты қорғау инспекциясы, әскерлестірілген структура, іскерлігін финансылық һәм материалық-техникалық тәмейлеу бөлімі, Mahalle ham nuraniylerni qo'llab-quvvatlov masalalar bo'limlari tamomlanadi. Farmonga tikar 2023 yil 1 yanvardan g'aresiz iskerlik yurgizuvchi respublika atqaruvchi hokimiyat uyumlarining soni 61 dan 28 ga, shekim soning ichida ministerliklar soni 25 dan 21 ga kemaytirilmoqda. Usug'an bo'lgan ministerlik kabinet tizimasida to'mendagi ministerliklar quraydi. Investitsiyalar, sanoat ham savdo ministerligi Экономика һәм финанс министрлыгы, Тау-кан һәм геология министрлыгы, Құрылыс һәм үй-жай коммуналь хуҗалыгы министрлыгы, Камбагалыкты кыскартыру һәм бәндлек министрлыгы, Жоғары билимлендерү, илим һәм инновациялар министрлыгы, Мектеп ве шекемге һәм мектеп билимлендерү министрлыгы, Табиат ресурслар министрлыгы, Жаслар сиясаты һәм спорт министрлыгы, Ауыл хуҗалыгы министрлыгы, Су хуҗалыгы министрлыгы, Санлы технологиялар министрлыгы Әділік министрлігі, транспорт министрлігі, әмде мәдениет, әм туризм министрлігі, сондай-ақ қорғану министрлігі, энергетика, денсаулық сақлау, сыртқы істер министрлігі, ішкі істер министрлігі, әмде айрықша жағдайлар министрлігін құрайды.